жыл, қалай қарсы алу керек, жаңа жылды бізді, жаңа жылда бізді не күтеді? Қазір оны нумерологтан Жадыра Медетбаевадан сұрап көреміз. Жадыра ханым, қайырлы таң, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, жайғаса қойыңыз, көңіл күйіңіз қалай? Керемет, рахмет. Мен сізге кофе дайындап берейінші, Жадыра ханым, иә? Болады. Таңертең. Сонымен алмас. Кофе дайындап жатқанша, сұрағым мынандай, 2023 жыл немен қуантады? Қандай жаңалықтар болады? Қалай қарсы алу керек, сонан бастайықшы? Қалай қарсы алу керектен бастайтын болсақ, негізі алдымызда келеатқан 2023 ол су қоян жылы болып саналады. Енді бұл жылды 31-нен біріне қарағанда отбасымен барынша мүмкіндігінше үлкен компаниямен біз жаңағыдай шағын үйде тыныш жақындармен қарсы алған дұрыс. Және де енді алдыңғы жыл осы барыс жылы болды ғой енді, одан кейін қазір қоян жылы келатыр. Егер де бұрынғы осы жылғы энергия кішкене мынандай бір еркектік энергия болған болса, иә, мынандай бір алға көп алып жүру, жаңағыдай батылдық, бір сондай өзінің бір энергиялары мықты болса, қазір кішкене жұмсақ энергияларға көшу керек болатын болып тұр да 23-ші жылда. Жаңағыдай кішкене өзін қалай дейді, адам жаңағыдай жұмсақтау көрсетіп, қатты мынандай алдыға не қоймай, жаңағыдай агрессивті түрде жаңағы іс шараларын өздері жай ғана планмен қатты көп жаңағы жарияға жар салмай өз ісін жай ғана өз бабымен жасаған дұрыс осы жылда. Үндемей дейсіз ғой. Үндемей жасай беру керек дей ма? Гармонияда сабырлы түрде. Иә, сабырлы түрде сол дұрыс болады. Енді көбінесе негізі әр адам жаңа жыл деп, жаңа не деп дайындалып жатады ғой, жаңа бір энергия келеді деп, жаңа мүмкіндіктер келеді деп, иә, жаңағы бір неге сенеміз, чудо деп жатамыз ғой, иә, әрбір адамда. Енді әр жыл әр адамға әртүрлі болып келеді, өйткені сіз өзгешесіз, мен өзгешемін, иә, сондықтан менің айтып жатқаным бұл енді жаңағы жалпылама жылдың өзінің энергиясы. А былай қарағанда әрбір адамға жаңағы несі әр қалай болады, рекомендация, иә, әр түрлі болады. Енді ол жаңағы туған күніне санына байланысты толығырақ тереңірек зерттеу керек. Иә, оны енді әр адаммен осылай диалогты түрде отырып туған күнін алып қарап дәл оған бұл жыл қандай энергетикамен келгенін көруге болады. Жалпы түсінуім бойынша енді 2023 жыл жаңағы су қоян дедіңіз, су қоян жылы. Жадыра ханым, сондай бір мархабат. Кофенің дәмдерін өзім жинадым Бразилияда. Бразилия. Бразилияға барып қайттым. Иә. Тыныш өтетін сияқты, иә, жалпы жыл. Жалпы енді тыныш өтеді деп бірден айта алмаймын, себебі 22-ші жылдағы жаңағы тенденциялар сақталады. Кішкене мынандай өзгертулер енді резко өзгеріп кетпейді енді бәрі, бірақ әлде де сәл тыныштау болады алдыңғы жылға қарағанда. Енді стилистер биылғы жылы, келер жылдың түсі Viva Magenta деп айтты. Иә. Нумерологияда, иә. Viva Magenta? Viva Magenta. Қызылға ұқсас екен. Қызыл түстің бір оттенігі болып саналады ғой, иә. Әдемі аталған түрі ғой сол енді. Бізге бәрі қызыл ғой, қызыл. Оның да өзі түрлі бөлінеді, иә, қанша, 8 ба, 10 шақты түрі бар, иә. Ол жақта көп қой. Менде негізі осы нені кеше осы жақындаған ақпаратты алдым да, и ойлап қоямын, жаңағы дизайнерлердің өздері де біліп алған ау негізі. Мүмкін сол жақтан қарайтын шығар, иә. Иә, олар да қарайды, өйткені осы жылдың түсі қызыл болып саналады. Как ең бастапқы маңызды түсі. 22-ші. Егерде 23. Егерде осы жылда көбінесе жаңағыдай айтады ғой, сәттілік кішкене қасыңда болсын деп, жаңағыдай өзіңнің ойлаған жаңағы план жоспарларың бәрі орындалсын десең, сол өзіңмен мүмкін қызыл блокнот болсын, қызыл бір ручка болсын, басқа болсын, бірдеңе. Иә, мен бір жерден оқып қалғаным бар еді. Әмен
Мәселен, қалдамызды партмені алып жүріміз, соның қызыл түсті болса, сәттілік шағырат деп отырсыз, жаңында ырым ғой енді бұл. Ырым ғой, не нәрседе, бұлайынша біздің неге сенеміз сол келеді ғой, бірақта бұл жерде енді жаң қызыл амиянға, немесе қызыл блокнотқа сеніп отыру деген бес қой, не нәрседе де әрекет керек, бірінші орында әрекет. Бірақ бұл бір, қалай айтсам екен, аффирмация деп айтып жатады ғой қазір, неше Визуализация. Енді мен надо жалпақ сұрақ қойыншы, қарапайым ғана сұрақ. Мысалға, әр жылдың біз жаңа нумерология деп отырмыз, сіз және чакрологсыз, дұрыс қой? Иә. Түс қай жақтан қалай белгіленеді, кім айтады келесі жылдың түсі, қызыл түс, басқа түс деген қай жақтан алынып? Негізі бұл енді бұрыннан келе жатқан ежелгі негізі білім. Ол жылдан жылға жаңағы мұғалімдерден біріне-бірі өзі солай тарайды. Және де, мысалы, жылдың саны 7 дейм, да? Осы жылда, мысалы, 2023-ті сіздер 2, қосу 0, қосу 2, қосу 3 десеңіз 7 саны шығады. Бұл жалпылама осы жылдың энергиясы. Ал 7 жылда, мысалы, 7 санында әрбір адам кішкене өзінің ішкі дүниесіне мән беретін жыл болып саналады. Мысалы, айтып жатады ғой, көбінесе кейде бір сыртқа жаңадай көп мән беріп жатамыз ғой енді, реализация дейміз, басқа дейміз, анаған жеткім келеді, анаған жеткім келеді деп, а бұл жылда негізінде кішкене адам өзінің ішкі дүниесінен мен не қалаймын деген сұраққа жауап беріп, өзін іштей кішкене ішкі дүниесін көтеріп, жаңадай рухын көтеріп дегенде өз-өзін тапқаны дұрыс осы жылда. Бір психологтың айтқаны бар ғой, мен не істеуім керек емес, мен не үшін істеуім керек деген сауалға да жауап беруді ұмытпайықшы дейді ішімізден. Өйткені біз не істеуім керек деген кезде проблемаларды ойлап барып, мен жұмыс істеуім керек, ақша табуым керек деп ойлаймыз ғой, ал не үшін істеуіміз керек? Ол да үлкен сұрақ, мысалға, яқы құрметті көрмен, өзіңіз көкейіңізде сол сұрақты қойсаңыз, меніңше өзіңізге түрлі-түрлі ойлар келе бастайды. Ол мен балам үшін, туысқаным үшін, өзімнің жан рахатым үшін деген сияқты, ішкі жаңа гармония деген сөзді естіп қалдым. Енді біз, сіз нумеролог маман ретінде көрермендерімізге айтыңызшы, келер жылды қандай жағдайда, қандай ортада қарсы алуымыз керек, қарсы алуымызға болады, кеңес ретінде? Кеңес ретінде мен жаңағыда айтып кеттім, негізі өз үй жаңағыдай отбасыда тек қана кішкентай сондай компаниямен, тек жақындарыңызбен ғана күткен негізі дұрыс болады. Бірақ енді алдыңыздағы жылда айта кеткім келіп отыр, негізі егерде сіздерде біреулеріңізде шығармашылық жағынан, мысалы, кітап жазу жағынан, немесе бір үлкен бір жұмыс жасау жағынан бір пландарыңыз болған болса, осы жыл соған өте қолайлы. Өйткені қазір жаңағы кітап электронды түрде де көп кітаптар жазылып жатыр, бұлай да баспана кітаптар осы жыл сондай бір күшті өзінің науқанын береді. Сол үшін кеңесім шығармашылық адамдарға. Одан кейін бұл жылдың суқоян жылы балалы жыл болып саналады. Және де егер бэйби бум болады осы жылда, құдай қаласа. Қоян жылы өткен. Оған енді қоян жылы. Енді негізі кімде план болған болатын болса, осы жылда көтеруге мүмкіндік болады. Сізге нумеролог ретінде есептеп бір болжам кеңес айту үшін қолыңызға бір калькулятор бірдеңе керек пе, әлде? Негізі калькулятор керек, бірақ енді былай да айта аламын, общий жағдай, жалпылама сіздің кеңесіңіз. Маған айта аласыз, мысалы, эксперимент ретінде жасап көрейікші. Менің туған күнім 14-ші наурыз, 14-03-92, 1992. Калькулятор бар. 14-03, так, 5-8. Негізі сандардың бәрін қосады деп естідім, е? Ол жерде өзінің несі бар, бірдеңген алып қосады. Жоқ, қосады, толығымен қосатын сияқты. Мысалы, менікі 8-і, оны 18, содан кейін 18-ге 1990. Ой, дұрсы меністе, өшіп тасыз. Ой, дұрсы меністе, өшіп, қайттан жасып, ауада. Калькулятор тошын керек екен, ата мен қазір қателесіп қалып, 14-03 дедіңіз ғой? 14-03-92. Ол мен салмағым емес, десен. Нақтылап айтып өте көрі, бұған жылым. Сізде, мысалы, марттан кейін, наурыздан кейін,
сізде жыл кішкене отбасыға мән беретін жыл болып келеді. Осы жылы сізде көп өзгерістер болды ма? Негізі қозғалыста, мынандай трансформацияда болдыңыз ба өзіңіз? Осы жыл өткен өзгерістер жылы сізде. Келесі жылы кішкене отбасыға мән беріп, жаңағыдай өзіңіздің жаңағы отбасыңызбен бірге, жақындарыңызбен бірге деген сияқты сондай көңіл бөлгеніңіз дұрыс болады. Мен наурызда кредитімнің соңғы айы, соны жапқан кейін енді жанұяма көңіл бөлейін деген шығармын. Енді қазіргі жылда жұмысқа көп мән беріп жатсыз ғой, енді көбірек тауып жауып деген сияқты. Дұрыс. Келесі енді туған күніңізден кейін сол кішкене жанұяға мән беріп, мүмкін сізде балалы болып қаларсыз. Жаңалық айтуыңыз мүмкін. Қорықпаңызшы олай, сіз наурызда балалы болып қалуы мүмкінсің деп мен дүң бір жоқ, наурыздан кейін келесі жыл. Өйткені мына осы жерде айтып кеткім келіп тұр, әрбір адамның жылы негізі барлық күшіне өз әр адам туған күннен кейін кіреді. Мысалы сізде наурызда ма? Наурызға дейін әлде де алдымыздағы 22-ші жылдың науқаны әлде де сіздің неңізде болады да энергиясы. А одан кейін туған күннен кейін уже жаңағыдай күшін алады да. Соны адамдар кішкене біліп жүргенде дұрыс. Әр адамға әртүрлі. Иә, енді бұл григориандық күнтізбенің жаңаруынан кейін өзіміздің тенгриандық түркі тілдес халықтардың тойлайтын наурыз мерекесі өзіміздің жаңа жылдан кейін бір жақсы өзгерістер болады дейсіз ғой. Мен күн санап бересің, маған мен де қолданып қалғым келіп тұр. Келіңіз. Көрерменге де айтайықшы, сағат сауал ретінде сізде бір 10-15 минут эфир желісін ашып қояйық. Сіздер қазір Жадыра Медетбаева ханымға өзіңіздің туған айыңызды, жылыңызды, күніңізді айтып, келер жылы сізді не күтетінін кеңес ретінде естіп, ақпарат алуыңызға болады. Сондықтан эфир желісін ашып қойыңыздар және нумерологқа сұрағыңыз болса деген сияқты етіп тақырып беріп қойсаңыздар сағат сауалына. Арай. Получается, арайда, мен жаңа айттым ғой, жыл саны 7 деп, арайдың да жылы 7 болып келеді екен. Осы алдымызда 23-ші жыл. Сол үшін арайға кішкене жаңа мен айтып өткенде рекомендацияда өзіңізге ішкі дүниеңізге сұрақ қойып, барынша ішкі жан дүниеңізді жақсартқаныңыз дұрыс. Не қалайды соны? Егерде негізі былай қарай, біз көбінесе жаңа Алмас айтқандай керек, ананы табу керек, мынаны үлгеру керек, менің планым осындай, жоспарым осындай дейміз ғой. Ішімізде мен не қалаймын деген нәрсені біз ұмытып кетіп жатамыз. Кезінде қандай армандарым болып еді, немесе кезіндегі қандай мақсаттарым болып еді деген сияқты. Сол сұрақтарды қазір ояту керек та. Және де айтқанымдай, алдымыздағы 23-ші жылда кішкене көп нәрсе план бойынша болмай қалу мүмкін, жоспарлар іске аспай қалу мүмкін. Сондықтан интуициямызды, өзіміздің ішіміздегі жаңағы даусымызды ести біліп, содан сұрай білсек, сояқтан көп жауапты аламыз да. Негізі мамандар айтады ғой, жаңа сіз ішкі жан дүние, яғни жүрек, жүректің қалауы, сананың қалауы деген бар, талап деген нәрсе бар. Сол екі ортада конфликт болмауы керек, дұрыс қой, өйткені қазақта да бекер сөз емес, қай тілде болсын, қай мемлекетте, қай дінде болмасын, жүрегіңді тыңда деген сөз бар. Жүрегіңнің қалағанын істемесең, жаңа сана мен логикаға сүйене отырып, сіздің жүрегіңіз қарсылық білдіре бастайды, жолыңыз бола бермей қалуы мүмкін. Сондықтан екі ортада гармония. Бұл жақтан денсаулыққа да әсер етеді. Вот соны мен Алмас Тоғайдың курсына жазылсаңыздар болады. Психология. Бұл жерде айтқым келген сана дедіңіз, жүрек дедіңіз, одан кейін дене жағынан дене. Өйткені біз сананы тыңдап, жүректі ұмытқан кезде дене сигнал береді. Жаны саудың